Барлығыңызға сәлем достар, сіздермен бірге мен Ера Фифа. Бүгінгі видеода мен өз подписчиктарымның составын бағалайтын боламын. Бізде 4 ойыншы жазыпты. Солардың мен екеуін ғана таптым, өкінішке орай. Және де қалған кейбір адамдар составыңды көрсетші жазыпты. Міне мен составым. Игроктарды качать етіп алу керек. Только енді қазір мен өз подписчиктерімнің составын бағалап жіберейін. Екі подписчигімнің составтары мықты. Міне мен уже бір игрокты тауып алдым. Менің подписчигім екен. Көреміз енді аккаунтын. Қазір екінші подписчигімізді бағалаймыз. Өте аккаунты өте, ой, составы өте мықты екен. Бұл жақта ЦАПты ауыстыру керек, а так мықты состав екені көрінеді. 21 мықты состав. Енді біз екінші игрок, екінші подписчигіміздің составын бағалаймыз. Так. Дұрыс, болды. Что қайсы екен? Так, жаңа тапқан болатын. Так, зик. Не осы сияқты. Қайда кетті жаңа? Барселонаның авасы тұрған. Міне. Көреген состав 122 дейді. Так. Көрейік составын. Опа, мықты состав екен. Міне осындай мықты состав. Бұл жақта бізде так, кімді ауыстыру керек? Ешкімді ауыстыру қажет емес бұл жерде. Өте мықты состав екен. Және де если сізде видеоға түскіңіз келсе, арнаға тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Ал біз сіздермен қоштасамыз. Сау болыңыздар. Бәріңізге сәттілік тілеймін. Арнаға тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Баршаңызға сәттілік, сау болыңыздар.